Бүгінгі бағдарламада ұбытыға жылдам дайындалу техникасы. Үйді қалай жинап тазалау керек. Кішкентай қызға арналған сәнді бантиктің тігілу әдісі. Негізінде ұбытыға дайындықты ең бірінші моральны дайындықтан бастау керек. Адамы іштен өзінің ішкі тұрғысынан дайындықты бастау керек. Ең соңында ұбытының қалай тамамдалатын, қалай аяқталатын ешкім білмейді ғой оның. Кімге қалай, біреуге тиімді, біреуге тиімсіз аяқталады. Соған байланысты мақалда шыққан бақшабама деген сияқты сондай да. Бірақ бір нәрсені біз балаларға орталықты түсіндіруге тұрсамыз. Не болмасын, не қоймасын, ол Алланың жазғаны болады сенің басыңа. Не жазып қойыпты тағдырыңа, сол болады. Бірақ бір нәрсені түсіндіреміз міндетті түрде. Тағдырды дұға арқылы өзгертуге болады. Сондықтан да балаларға көптеген дұғаларды білу керек. Қалай жаңада білімімізді арттыруымыз керек, қалай жүйемізді өзімізге өзіміз қалай сабырлыққа шақыруымыз керек, өзімізді өзіміз қалай оқуға деген ынтамызды арттыруымыз керек, белгілі бір емтихан алдында кірген кезде қандай дұға оқу керек деген сияқты. Дайындықты жоспарлау. Біріншіден өзіңіздің биологиялық ритміңізді анықтап алыңыз. Яғни ерте жатасыз ба, әлде кеш ұйықтайсыз ба? Осыған сәйкес кесте құрыңыз. Әр күні қандай тақырыптарды дайындайтыныңызды нақты анықтап алыңыз. ұбытының алдында бір күн бұрын жақсылап демалып, таза ауада серуендеңіз. Екінші, ұбытыға дайындалуға арналған 3-4-5 техникасы. Мысалы, өзіңізде бар 15 күнді 5-5-тен бөліңіз. Алғашқы 5 күні барлық материалды 3 деген бағаға меңгеріңіз. Екінші 5 күнде ең нашар білетін тақырыптарыңызды жақсылап меңгеріп алыңыз. Ал соңғы 5 күннің ішінде біліміңізді тест көмегімен тексеріңіз. Бір күні директор өзінің мұғалімдеріне хат жолдайды. Сол хатында былай жазады. Мен соғысқа қатысқанмын, екінші дүниежүзілік соғысқа қатысқанмын деп. Сол соғыста оқыған, медицинаны оқыған студенттерді көрдім. Адамды өлтіретін улы дәрі ойлап тапқан дейді. Оқыған жоғарғы оқу орнында оқыған физик студенттерді көрдім. Адамның өмірін қиятын атом бомбаларын немесе соған ұқсас жүйелерді ойлап тауып жатқан дейді. Оқыған юристерді көрдім. Пара алып, әділ шешім емес, әділ шешімді шешпеген дейді. Сондықтан да маған білімді адам емес, маған бірінші адам керек дейді. Сіздердің оқушыларыңыз ертеңгі күні білімді жүйе болып шықпасын, сіздердің оқушыларыңыз ертеңгі күні адам болып шықсын дейді. Яғни рухани тұрғыда, моральды тұрғыда бірінші болып тәрбиелеу керек ұбытыға жасау үшін. Ең бірінші қорқудың қажеті жоқ. Ең біріншісі ол қорқыныш қой, адамды жүйелейтін, өзі оқыған нәрсесінде ұмытып қалатын еді. Біз соны былай түсіндіреміз де балаларға. Қорқыныш бұл от сияқты дейміз. От сияқты. Егер оны көп дамытып жіберсең, қорқынышты көп дамытып жіберсең, бәрін өртеп жой жібереді. Яғни қаншалықты қорқынышың дамыған сайын, соншалықты оқыған нәрселерің, оқыған білімдерің барлығын ұмытып қалады. ұбыты кезінде есте сақтау қабілеті жақсаратын мезгілді де ескергеніңіз үшін. Таңертеңгі сағат 8 бен 12-нің арасында адамның материалдарды меңгеру мүмкіндіктері артады. Бұдан кейінгі жақсы мезгіл сағат 17:00 мен 19:00-дің арасы. Бәрібір оқыған сабақтарыңыз есте қалмайтындықтан, сағат күндізгі 1 мен 3-тің арасында дайындалмаған абзал. Дайындықты әрдайым өзіңіз нашар білетін сабақты оқудан бастаңыз. Дайындық пен демалысты кезектестіріп отырыңыз. 40 минут дайындық, 10 минут үзіліс. Демалыс кезінде белсенді қозғалуға тырысыңыз. Үйдегі гүлдерге су құйыңыз, жаттығулар жасаңыз, душқа түсіңіз және бір стақан су немесе көк шай ішіп алыңыз. Сусын мидың жұмысын жақсартады. ұбытының алдында ең қиын сұрақтарды тағы да бір рет қайталап шығу үшін бір күн қалдырыңыз. Бидай піскен сайын иіле береді ғой төмен қарап. Сол сияқты адам да білім тұрғыда піскен сайын не бола беру керек? Қарапайым бола беру керек. Өте қарапайым бола беру керек. Ал егер ол нәрсені уақытында бермесе, ертеңгі күні өте қатты жиі қиын болады. Ертең ұбыты өтеді кетеді, бірақ сол уақытта, сол бір жыл аралығында алған білім, мына тәрбие өмірдің соңына дейін бірге соның жанында қалады. Сондықтан да тек қана біздің орталық емес, басқа білім беретін орталықтар мектептерден осы нәрсені сұрар едім. Ертеңгі күні сіз берген тәрбие оның өмірлік ең соңына дейін несі болып өтеді, білімі болып өтеді. Сондықтан да оны уақытында дұрыс беріп қалмаса, жауыңыз да болып шығуы мүмкін, да өкінуіңіз мүмкін. Мен осындай баланы жаңағыдай уақытында тәрбиені неге бере алмадым деп өкініп қалуыңыз мүмкін. Музыка.
Үйді тазалағанда көпшілік жасайтын қатенің бірі керек емес заттарды жинап, ол шашылса қайта жинаумен уақытты текке өткізу. Қажетсіз заттар орынды көп алады, сол үшін олардан арылып, тек өзімізге қуаныш сыйлайтын нәрселерді қалдыру маңызды. Ол категорияларға мыналар жатады. Киім. Барлық киімдеріңізді жинап, өзіңізге қуаныш сыйлайтынын ғана алып, қалған киімдерден арылу керек. Кітап. Ертең оқимын, тұра берсін деген кітаптар ешқашан оқылмайды. Сол себепті, ертең оқимын деп жүрген кітаптардан арылған жөн. Ескі құжат, қажеті жоқ қағаздардан да үйіңізді босатыңыз. CD-дискі, шнур, косметика, тағы да басқа. Сентиментал заттар. Әкеңіз сыйлаған ойыншық, атаңыз түсірген фото, қуанышты сәттеріңіздің естелігі болып сақталып тұрған заттардан да арылған абзал. Ол нәрселерге қарап, керемет сәттерді еске алам ғой десеңіз қателесесіз. Тазалықты бөлме бойынша емес, категория бойынша орнатасыз. Яғни бірінші киімді жинайсыз, одан кейін шаң сүртіп, одан соң еден жуып, әрі қарай тізім бойынша заттарыңыздың арасында үйіңізде тәртіп орнатасыз. Әр затыңыздың орны болу керек. Сонда оны іздеу үшін басқаларын шашып алмайсыз, қажетті нәрселеріңізді тез таба аласыз. Әр затты өлшемі бойынша жинаған жөн. Маусымдық қалың киімді бөлек, косметика аксессуарларды бөлек жинау керек. Ол үшін әр қайсына арнайы қобдиша арнап, заттарды бөліп сақтаған жөн. Ассалауму алейкум, құрметті асыларына көрермендері. Бүгінгі бағдарламада біз кішкене қыз балаға арнап, басқа байлайтын таңғыш, яғни повязка тігетін боламыз. Бұл таңғыш үшін, повязка үшін бізге қандай өлшемдер керек? Бірінші, бас айналымы қажет. Біз шамамен 49-50 сантиметрлік бас айналымына сәйкес повязка тігетін боламыз. Интернет дүкендерден, жалпы дүкендерден бұл повязканы іздейтін болсаңыз, повязка солаха деп аталады. Яғни, байлауыштың, таңғыштың бір сәл сәнденген түрін тігетін боламыз. Ол үшін бізге қандай қиындылар керек, қандай маталар керек. Бізде мында 3 деталь бар, әр қайсысы 2-2-ден. Мұнда да 2 қабатталған, мұнда да 2 қабатталған. Мына бірінші негізгі деталіміз, бұл байлайтын байлауыштың негізгі ұзындығын беретін детальдің өлшемі 29 сантиметр. Мынау да дәл солай 29 сантиметр, ал мына жағы 10 сантиметр. 10 сантиметр. 29 деп үлкен жағы бұл бас айналымына сәйкес, бірақ біз бұл матамызды хыбы, яғни созылмайтын матадан тігетін болғандықтан, бұл таңғышымыздың артқы жағына резеңке қоямыз. Яғни бізге қосымша матадан бөлек 10 сантиметрлік резеңке қажет болады. Мына бөлшек сол резеңкені орнатуға арналған бөлшек. Бұның ені 10, ұзындығы 20 сантиметр. Енді мына матаны қалай пішіп аламыз дұрыстап, керекті форманы қалай шығарамыз. 10 сантиметр деген жерден, мына жағынан, яғни оң жағынан 10 сантиметр деген жерді белгілейміз. Қағаздан, бірден қағазға жасап, сосын матаға қағазды лекал ретінде пайдаланып пішіп алсаңыз да болады, немесе матаға бірден сыза берсеңіз де болады. Сонда мына 10 сантиметр деп белгілеген тұсымыздың дәл ортасын дәл сол 10 сантиметр күйінде қалдырамыз да, ары қарай бас жағын үш бұрыштаған күйде, яғни бұрыш, мына жерден бұрыш шыққаны дұрыс, сол бұрыш шыққан күйде аяқтап осылай міне осылай қиып аламыз. Екінші жағында дәл солай қиып аламыз. Дәлме-дәл қайталап қиып алдық. Міне мынандай форма шықты. Әзірше бұлар тұра тұрсын. Енді резеңке өткізетін, резеңке орнататын бөлшекті тігіп аламыз. Бұл үшін екі жағынан былай тігеміз. Мұнда тек мына екі басы ғана ашық қалады. Басқа жағын тігістің еніне 1 сантиметр беріп тігіп шығамыз. Осылай тігіп алғаннан кейін мына резеңкемізді осының ішіне орнатуымыз керек. Бірақ мына резеңкенің неғұрлым жіңішке емес, неғұрлым жалпақтау болғаны, яғни мынадай сіздің мынаның аралығына ішіне өтетіндей жалпақтау болғандығы дұрыс екен. Сондықтан мына жерде 2,5 сантиметрлік резеңкеден көрі ені мына жерде бір шамамен 4-5 сантиметрге жуық резеңкені
пайдаланайық деп отырмыз. Тігістің еніне 1 сантиметр бердік. Енді екінші жағын, резеңкеміздің екінші жағын мына ашық тұрған жағынан шығарып, мына былай. Осы ашық тұрған жағына беттестіріп, резеңкенің ұшын дәл осылай тігіп шығамыз. Міне, резеңкеміздің екі басы бекіді. Міне, ортада резеңке былай міне. Енді осыны мына дәл ортасынан, мына бастан мына басқа дейін резеңкені тартқан күйде тігіп шығамыз. Міне, дәл ортасынан. Инені қадап алып, мына резеңкені осылай тартқан күйде ептеп тігіп шығамыз. Тартқан кезде инеңіздің матаға кіріп тұрғанына назар аударыңыз. Өйткені инеңіз сыртта жоғары жақта тұрса, сіз тартқан кезде мына резеңкеңіз бен матаңыз шығып кетеді. Лапканың астынан шығып кетеді. Біздің резеңкеміздің ұзындығы 10 сантиметр болған еді, ал мына резеңкенің сыртын қаптап жатқан матамыздың ұзындығы 20 сантиметр болған еді. Жалпы резеңке 2 есе созылады. Яғни 10 сантиметр резеңке 20 сантиметр болып, матамен бірдей болып созылады. Мына аралығымыз дайын болды. Енді осы бөлшекті мына екі басына, яғни байлайтынымыздың екі мына ашық тұрған жағына тігіп шығуымыз керек. Ол үшін бағаны тіккен кезде мына жақтан қалдырған едік, бір 5-6 сантиметр ашық қалдырған едік. Осыдан мынаны кіргізіп, мына қалдырған ашық жерден мына резеңке тігілген мына басын шығарып алуымыз керек. Былай. Мінекей, біздің кішкентай қыз балаға арнап дайындаған мынандай таңғышымыз, повязкамыз, солыха деп аталатын повязкамыз дайын болды. Бұны енді қалауыңызша өлшемге сәйкес, қалаған өлшеміңізге сәйкес, қалаған матаңызбен тігуіңізге болады. Егер матаңыз мынадай хыбы болатын болса, яғни созылмайтын мата болатын болса, міндетті түрде артқы жағына бас айналымына толық келетіндей резеңке салуыңыз қажет. Ал егер бұны резеңкесіз, ешқандай резеңкені салмай-ақ, тек трикотаж матамен де тігіп шығуға болады. Онда сіз резеңке қоймайсыз бұған. Түйінді әдемілеп байлауға күн былай аударсақ әдем болатын сияқты. Сонымен, құрметті көрермендер, бүгін біздің бағдарламада мынадай байлауыштың түрін тігу әдісін көрсеттік. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Құрметті көрермендер, біздің мақсатымыз қыз-келіншектерге үй жағдайында айналысатын пайдалы істің жолын көрсету. Бүгінгі бағдарламамызда кәдеңізге жарар кеңестерді бере алдық деген ойдамыз. Ендеше алда да үйренеріміз көп болсын. Келесі бағдарламада жүздескенше.